Армысыздар эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі сіздермен бірге Айман Сағатай бүгінгі жаңалықтан көретіндеріңіз. Ағымдағы жылы қаламызда мейрамхана, дәмхана және сауда орындарының өртке орану фактісі жиілеп кетті. Құрманғазы мен Пушкинді сүйістіріп қойған жарнама агенттігіне айыппұл салынды. Қарағандылық шахтер футбол командасы ел кубогының жартылай финалында алматылық қайраттан ойсырай ұтылды. Ағымдағы жылы қаламыздың мейрамхана, дәмхана және сауда орындарының өртке орану фактісі жиілеп кетті. Жылдың басынан осы күнге дейін 52 өрт оқиғасы орын алған. Ал қайғылы жағдайда 3 адамның өмірі қиылып, жетеуі зардап шеккен көрінеді. Бұл өткен жылғы көрсеткішпен салыстырғанда көп. Осы оқиғаның неліктен кенеттен алып кеткенін анықтаған тілші бейнематериалында. Осы жазда қатарынан 5 кафенің қызыл жалын қырсауына қалғаны жайлы хабардар еткенбіз. Сонымен қатар Строймарт құрылыс дүкенінің де күлге көкке ұшқаны елесінде. Ал осыдан бірер күн бұрын лаулаған жалынның қырсауында қаланың қақ ортасында Love Story нысаны қалды. Бірақ төтенше жағдайлар қызметкерлері мораторийге қарамастан тексеріс жұмыстарын азайтпадық деп отыр. Мораторийдің жарияланғанына қарамастан мынау сауда саттық орындарымен және басқа да мекемелерменен арнайы дөңгелек үстелдер ұйымдастырудамыз. Бұқаралық ақпарат құралдары арқылы оларды мынау қауіпсіздік ережесін сақтауға шақырамыз. Насихат өзінше ол да қазіргі таңда өзінің яғни айтамыз нәтижесін беруде. Насихаттың арқасында мүмкін өрттің көлемі қазіргі таңда осы деңгейде сақталып тұрғаны мүмкін насихаттың нәтижесінде болуы ықтимал. Демек, былтырғы жылмен салыстырғанда өрттің жиі болғанын да жасырмайды мамандар. Тілсіз жаудың орын алуының басты себептерінің бірі кәсіпкерлердің өртке қарсы ережелерді сақтамауы дейді қызметкерлер. Оларда елімізде шағын және орта бизнес орындарында ереже еленбей, кәсіпкерлер еркінсіді деген тұжырым басым. Бұл өрттердің ең басты шығу себептері мынау яғни өрт қауіпсіздігін толық сақтамағандықтан болып табылады. Оның ішіне айта кететін болсақ, мынау яғни электроқондырғыларды дұрыс көп жаңағы дұрыс тұтынбайды. Яғни бір розеткаға бірнеше электрожылыту жағдайын электрожылыту не деп айтушы электрожылыту қондырғыларын қосады. Ондай кездерде де жаңағы мынау тоқтың мөлшерден тыс қызуына байланысты өртке әкеп соққызады. Төтенше жағдайлар басқармасы өрттің алдын алу шаралары тынбастан жүріп жатыр дегенді жатқа айтады. Кәсіпкерлерге ескерту жасалып, үгіт-насихат жұмыстары көптеп жүріпті. Бірақ соған қарамастан жобасынан бері көңіл көтеретін және сауда орындарында 52 өрт жағдайы тіркелген. Ал қадағалау құрағы болса, қызыл жалын неге құтырады деген сұрақ қойылғанда, өздеріне шаң жуытпауды әдет қылған маманның аяқ асты сіркесі су көтермей қалды. Боссыз кетіңіз. Айман Сағатайдың Жақан Асылхан Амантаев бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздан жастарға ақпараттық насихаттау керуені Бұқар Жырау ауданына қарасты Ботақара елді мекенінде болып қайтты. Оның басты мақсаты ауыл жастары мен жасөспірімдеріне ақпараттық әдістемелік қолдау көрсету. Ауылға қарасты Шалғай ауыл аймақ жастарының басын қосқан шара соңы әзіл кешпен әуенді әнге ұласты. Атамекен жерім ай өзіңді сағындым ай асыр берім ай шалқар көлімді қан елім ай ел болам десең бесігің түзер демекші еңсесін енді ғана көтеріп келе жатқан біздің еліміз үшін дарынды білімді жігерлі ұрпақтардың орны бөлек осы сарынмен ауқымды істер атқарып келе жатқан жастарға ақпараттық насихаттау керуені осымен 7-ші жыл жұмысын жалғастыруда оның құрамына аймағымыздағы жастар басқармасы мен жас отан жастар қанаты және мемлекеттік емес ұйымдардың өкілдері тартылды керуенге жетекшілік етіп келген Нұржан Жетпісбаев шара мақсатына былайша түсінік берді шараның негізгі мақсаты бұл елімізде толыққанды іске асып жатқан мемлекеттік бағдарламаны елбасымыздың саясатын жастарға дұрыстап түсіндіру барынша жастарымызды бүгінгі таңдағы еліміздің бағыт-бағдарында стратегиясын іске асып жатқанда жастарымызды барынша қосу насихаттандыру ынталандыру болып табылады керуен құрамы мемлекеттік бағдарлама аясында баспанаға қол жеткізу депозит ашу жолдары жөнінде аудан жастарына біршама мағлұмат берді аталмыш шараға банк өкілдері де қатысып жастарға жасалар жеңілдіктерді де жан жақты таныстырды саналарына қажетті ақпарат сіңірген жергілікті жастар тарапы шара барысының тиімді жақтарын тілге тиек етті осы керуен арқылы біз өзіміздің білімімізді жинақтап алдық жаңағы тұрғын үй жинақтау банкі жайлы
келешекте жастарға, осы жерде болған жастарға, қатысқан жастарға жеңілірек те болады. Осы тұрғын үй жинақтау банкіне тіркелуге жеңілдеу болады. Өйткені олар өздеріне үлкен мәлімет алды деп ойлаймын. Ақпараттық насихаттау жұмыстары аяқталғаннан соң керуен бағдарламасының мәдени бөлімі басталды. Жиналған қауымға керуен құрам әзірлеген талантты жастардың патриоттық сипаттағы шағын концерттік бағдарламасы ұсынылды. Көптеген жастардың болашағына бағдар болып отырған жастарға керуеннің қызметіне аудан әкімшілігі де ризашылықтарын білдірді. Бүгін міне Бұқаржы ауданында Ботақарыда ауыл жастарын қолдауға бағытталған үлкен шара өтті. Жастардың көкейінде жүрген сауалдарына жан-жақты жауап берілді. Әрине, бұл ең алдымен біздің жастарымыз үшін өте қажетті, керек, маңызды шара болды деп есептеймін. Шара соңында жастарға керуен құрамы Бұқаржы ауданы жастарының ақпараттық насихаттау барысынан жақсы нәтиже шығаратындарына сенім білдірді. Мақсат Бесенаев, Айдын Жақан, Асылхан Амантаев, бірінші Қараған, телеарнасы. Қарағанды облысында президент пен перзент атты жаңа кітап жарық көрді. Онда елбасымен түрлі шараларда кездескен балалардың өмірінен алған қызықты оқиғалар мен мектеп оқушыларының мемлекет басшысы туралы шығармалары топтастырылған. Толығырақ тілші бейнематериалында. Екі бөлімнен тұратын президент пен перзент атты кітабында Қазақстанның дамуы мен тұңғыш президенттің ел өміріндегі мән маңызы айшықталған. Елбасының көшбасшылық тұлғасын түрлі қырынан ашқан жас өрендердің туындыларының құрамы өзгертілмей, қызықты шығармалары жинақталған. Нұрсұлтан Әбішевич Назарбаев. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев болашақ ұрпақтың тәлім тәрбиесіне ерекше назар аударады. Балалар және жастармен кездесуге бос уақытта табады. Бұл кездесулер олар үшін ең маңызды датаға айналды. Шығармалары президент пен перзент кітабына енген мектеп оқушыларына еліміздің бас педагогы Аслан Сәрінжіпов қалын кітаптарды тарту етті. Бұдан өзге жаңа жинақта елбасымен түрлі шараларда кездескен балалардың өміріндегі ерекше сәттері бейнеленіп, фотосуреттері де енген. Қалын көпшілікке арналған жаңа кітаптың тұсауы Теміртау қаласындағы Қазақстан президентінің тарихи мәдени мұражайында кесілді. Балалар еңбегін бағалаған елбасының әріптестері де оқушыларды ізгі тілектермен жаудырды. Мейрамгүл Салқынбаева, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Алда жарнамалық шағын үзіліс, арнамыздан алыстап кетпеңіздер. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюкал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет. Эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система профиль Галвин. Профиль Галвин 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль Галвин 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета профиль Галвин выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Қаламыздағы ашық базарлар қайта жасақталмақ, аталмыш базардың орны жабық сауда орындарымен жабықталуы қажет. Шахар басшысы мен сауда басшылары және сауда орындарының өкілдері осы және басқа да мәселелерді бірге талқылады. Бүгінде Қарағандыда 22 базар тіркелген, ал кейбіреуі мүлдем санитарлық тазалықты естен шығарған. Елбасы да әкімдерге инфрақұрылымды жабық базарлы салу қажеттігін және талапқа сай келмейтін сауда нүктелерін жабуды тапсырған. Бұл шара біздің шаһарда да іске асуда. Кәсіпкерлік бөлімі және базар басшыларымен келісе отырып, сауда нүктелерін жабық базарға айналдыруға байланысты кестесі жасалған. 9 базардың 7-і кестеге енгізілді, ал Арай және Горняк сауда орталықтарын әлі нақты қарастыру керек.
Базарларды жаңғырту биылдан басталып, 2017 жылдары аяқталу керек. Ал кейбір сауда алаңдары бұрынғы күйде қалып қойған. Олардың не қаражаты, не техникасы жетіспейді. Сауда орындарында тиісті талап сақтамағандықтан 66 заңбұзушылық орын алса, 31 әкімшілік заңбұзушылықтан 1 миллион теңгедей шығын келген. Сотқа 6 шағым түскен. Өрттің салдарынан кафеде 8 адам жарақаттанған. Сондай-ақ салықтан да қашып жүргендер жеткілікті. Оңтүстік шығыс ауданындағы жаңа базарда тек 193 адам ғана салық төлеп отыр. Басқалары мүлдем салық төлемеген. Бізде сауда орындарынан 18 миллион салық әлі қайтарылмаған. Ал сонда басқалары қандай көлеңкелі бизнеспен айналса ма? Жоқ, көлеңкеде қалып қойғысы келе ме? Егер салық төленбесе, қандай қаржыға өздеріңізге қажетті нысандар мен жолдар қалай салынады? Қала әкімі базарларда шетелдік азаматтар жүретіндіктен көші-қон полициясына да, ішкі істер саласының қызметкерлеріне де заң бұзушылықтың алдын алуды тапсырды. Сонымен қатар, базарларды жаңғырту кестесін әлі де болса, сауда басшыларымен ақылдаса отырып, жеделдетіп сапалы жұмыс жүргізу қажет. Ал салық төленбей жатса, заң орындары арқылы шешілу тиіс дейді шаһар басшысы. Жаңабек Наров, Айдын Жақан, Асылхан Амантаев, бірінші қараған телеарнасы. Қалалық әкімшілік жергілікті тұрғындардың заң жүзінде ақыл кеңес беру мақсатында бүгін ашық есік күнін өткізді. Аталған іс-шарада көкейде жүрген сұрақтарына мардымды жауап ала алмай кеткендер аз болмады. Онда кеңес алушылардың 80% тұрғын үй мәселесі бойынша білмегендерін сұраған. Маған ұяттың керек жоқ енді. Сендер ұялмасаңдар, мен ұялмаймын. Осылай айқайға басқан әжелерден бастап, тұрғындардың көбісі қалалық әкімшіліктің екінші қабатында шешілмеген мәселесіне нақты жауап алуға бекінді. Алайда мәселе бірден шешіліп кетпейтін анық. Қалалық әкімшілік қызметкерлері тек заң жүзінде кеңес беріп, қолдан келген көмекті аянбауға тырысты. Ал бір емес екі пәтерді балаларына жанжалмен әперген қартана бұл күнде де өз әдетіне басып, билік орнынан кезекті пәтердің кілтін талап етіп отыр. Мынау Азаматы Омарханова деген кісі, мынау Қазақстан тұрғын үй қорынан екі пәтер алған. Ол өзі және баласы, үлкен баласы. Қазіргі таңда үшінші баласы мүгедек болып тізімде тұр. Тізімі келгенде сол кезде ғана пәтер беріледі. Себебі тұрғын үй заңнамасына байланысты пәтер тізім бойынша беріледі. Басқа да әлеуметтік тұрғыда өзіме қанағаттанарлық кеңес алдым деп ризашылық білдіргенде аз болмады. Наурыз айында да әлеуметтік сұрақтармен келгенмін. Ол кезде де, қазір де дұрыс жауап алдым. Мамандар жаман емес. Бұл шаралар жиі болып, жағдайларымыз осылай шешіліп жатса, әрине жақсы болушы еді. Қалалық әкімшілік тарапынан өткізіп жатқан мынандай іс-шаралардан тұрғындар кейбіреулері қанағаттанып, кейбіреулері көкейде жүрген сұрақтарына жауап ала алмай қалды. Десек те, енді бұндай шаралар үш айда бірлет қайдаланатын болады. Айман Сағатайдың Жақан Асылхан Амантаев бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Құрманғазы мен Пушкинді сүйістіріп қойған жарнама агенттігіне айыппұл салынды. Постер авторлары Қазақстанда жарнамалауға тыйым салынған тауарлардың, оның ішінде жұмыстармен көрсетілген қызметтердің жарнамасын шығару, тарату, орналастыру және пайдалану бойынша айыпты деп танылды. Сот жарнама агенттігінің бас директоры Дария Хамиджанованың өзін 129640 теңге көлеміндегі айыппұл, ал агенттігін 185200 теңге төлеуге міндеттеді. Сот отырысы барысында жауапкерлердің қорғаушысы Пушкин мен Құрманғазының сүйістіргенін бейнеленген постерді агенттіктің таратқанына ешқандай айғақтардың жоқтығын алға тартты. Айтуынша, әлеуметтік желіде принтті компанияға қатысы жоқ Facebook қолданушылардың бірі жариялаған. Оны содан кейін бұқаралық ақпарат құралдары көшіріп таратты. Ал әкімшілік жауапкершілікке тартылған Хамиджанова болса, бұл пост Өстерге біздің еш қатысымыз жоқ дейді. Сыртқы жарнама номинациясы бойынша үшінші орынды жеңіп алған жұмысқа жұртшылық арасында наразылық білдіргендер көбейді. Оның ішінде қоғам қайраткерлері, блогерлер және Құрманғазының өз ұрпағы да бар. Футболдан қарағандылық Шахтер ел кубогының жартылай финалында алматылық Қайратты қабылдап 2-0 есебімен жеңіліс тапты. Мокин қақпасында қайраттықтар сапыдан шабуылшы Исаилық мен қорғаушы Китсель Синдер гол соғып, өз командасын ақтық бәсекеге алып шықты. Алматыда өткен жартылай финалдық кездесудің бірінші ойынында Шахтер Қайраттан 2-0 есебімен ұтылған болатын. Өз стадионында ең кемінде 3 гол айырмашылығымен жеңбесе, Виктор Кумыковтың шәкірттері кубоктың финалдық кезеңіне шыға алмай қалушы еді. Осыны түсінген Кеншілер қаласының командасы тайлы тұяғымен шабуылдаушы футбол ойнауға кірісті. Шахтердің шабуылшылары Тапчагиш, Муртазаев, Финонченколар өз мүмкіндіктерін оңтайлы пайдалана алмай, кейбір сәттерде мүлт кетіп жатты.
2-ші тайм басталысымен Қайрат командасы өз ойын өрнегін өзгертіп, кездесу басымдылығын қолдарына алды. Жылдам жартылай қорғаушылары Шахтер қақпасына бірнеше қауіпті сәттер төндіріп, ойынның соңында 2 гол соғып үлгерді. Қарағандылық Шахтер биылғы маусымның 2-ші жартысындағы ойындарының көбінде жеңіліс тауып, бірнеше додалардан шығып қалды. Егер Кумыковтың шәкірттері қалған барлық кездесулерінде жеңіске жетпесе, келер жылы Кеншілер шаһарының жанкүйерлері еуропалық жарыстардан құралақан қалады. Ал команда бас бапкері Виктор Кумыков болса, қолымыздан келгеннің барлығын жасадық, бірақ ойын өрнегіміз оңалмай тұр деп уәжін айтты. Өкініштен басқа ештеңе сезініп тұрған жоқпын. Ұтылып ұтқанымыз маңызды емес. Бүгінгі ойында футболшылардың көзінен жеңіске деген жалын көрінбеді. Өстіп ойнай берсек, биіктен көріну өте қиын. Алматылық Қайрат бірнеше жылдан кейін ел аяқ добындағы мықтылардың қатарына қайтадан қосылды. Владимир Вайстың шәкірттері қазіргі уақытта Премьер Лиганың көшін бастап, ел кубогында ақтық бәсекеге жолдама алды. Кездесу оңай саналмаған. Бірінші таймда шахтерліктердің көп мүмкіндігі болған, бірақ іске асыра алмады. Біз олардың айып добын орындауда мықты екенін білдік. Бапкерлер бір-бірінің ойын өрнегін жақсы біледі. Енді Шахтер командасы ел біріншілігінің 27-ші турында Шымкенттік Ордабасы өз алаңында қабылдайды. Қос ұжым өзара турнир кестеде 5-ші және 6-шы орындарды бөлісіп тұр. Талғат Қалиұлы, Айдын Жахан, Асылхан Амантаев, 1-ші қараған телернасы. Осымен тілшілер дайындаған жаңалықтар легі тамам. Келесі жүздескенше сау болыңыздар.